Сіз Қазақстанда атом электр станциясын салуға келісесіз бе? 6 қазан күні ел азаматтары маңызды таңдау жасап, осы сұраққа жауап береді. Құрылысқа күмәнмен қарайтындардың да, станцияны салуға жеттеп есептейтіндердің де қарасы қалың. Жобаны жақтайтындардың өз айтары бар. Елде электр энергиясы тапшы. Сондықтан жер қойнауындағы уранның бай қорын пайдаланып, жаңа қуат өндіру қажет. Ал АЭС-ке шүбә келтіретіндер ең әуелі Семей полигонындағы ядролық сынақтардың зардабын алға тартты. Чернобыль мен Фукусимадағыдай апаттар қайталануы мүмкін деп қауіптене. Қалай болғанда да байыпты шешімге келу үшін мәселенің мәніне терең бойлап, ой елегінен өткізу керек. Бұл деректі фильмде нақты дәйектер айтылады. Күнделікті тұрмыста энергия көп қолданылады. Үйдегі жабдықтарға да, әлеуметтік нысандар мен өндіріс орындарына да қуат керек. Мәселен, былтыр қазақстандықтар 115 миллиард киловатт-сағат электр энергиясын тұтынды. Әрі оның көлемі жылдан жылға артық біле. Қазірдің өзінде тапшылық байқалады. Болашақта болатын дефицитті қалай жабуымыз керек. Сондықтан біз тиісті жоспар жасадық, оны үкіметке бекітілді үкіметте. Сонда біз 26 гигаватт-қа шейін жаңа электростанциялар салып, жаңа жөндеу жұмыстарын жасауымыз керек. Жаңа көмір станцияларында жаңартылған энергия көздерін салуымыз керек. Қосымша жаңа технологиялар. Ол осы мүмкін атомдық станцияда болады деген біз болжам жасадық. Жылдан жылға тұтыну көлемі көбейіп келе жатқанын есеп қалсақ, 2035 жылға қарай елдегі энергетикалық жүйенің мүмкіндігі 26,5 гигаваттқа жетуге тиіс. Демек, қазіргіден екесе көп қуат өндіру жоспарланып отыр. Алайда осынша қуатты қайдан аламыз? Бүгінгі күні Қазақстандағы жылу электр орталықтарының басым бөлігі ескірген. Бірақ соның өзінде де, мамандардың есебіне сүйенсек, 2035 жылға қарай бұл орталықтар 17%-ға жуық энергияны өндіретін болады. Бұған газ бен гидроэлектр станциялардан шығатын қосымша қуатты қосыңыз. Оның үстіне біртіндеп жаңартылатын энергия көздері дамып келеді. Мұның да тұтас энергетикалық балансты жақсартуға септігі етеді. Шалғай-шалғай өңірлерде, ауылдарда, мысалға, ол жерге атом электр станциясынан энергия тартқан күннен көрі, ол жерге жаңағы табиғатқа байланысты жаңағы күн энергиясын ба, кейбір өңірде жел көп, сол жел энергетикасында қойып, қолдана берген дұрыс, ол да дамып жатыр, ол да дамиды энергетика министрлігінің ақпараты бойынша. Бірақ мынау өндіріс салатын болсақ, мынау зауыттар салатын болсақ, ол жерде тұрақты энергия көзі керек. Сол үшін біз жаңағы бір тұрақты энергия көзінде дамыту үшін атом электр станциясында қарастырып жатырмыз. Осылайша жаңартылатын энергия көздерінен газдан, АЭС-тен, көмір мен гидроэлектр станциялардан алынған қуат елдің сұранысын толық өтеуге тиіс. Атом электр станциясының қазіргі жобалық мерзімі бойынша 60 не болмаса одан жоғары 80 жылға дейін сіз тұрақты энергия көзімен алу мақсатында осы станцияны қарастыра аласыз деген сөз. Тұрақты базалық генерация көзі болса, мемлекеттің жаңағындай экономикасы бұл жерде қорықпайды. Тұрақты түрде өйткені тұтынушыларымызға өнеркәсіпке электр тоғы жеткізіліп тұр. Әрине, энергия көлемін көбейту керек екені айдан анық. Бұл мәселеге келгенде ешкім бәлкім дауласа қоймас. Алайда қосымша қуат қандай тәсілмен өндіріледі? Жұртшылық осыған көп алаңдай. Бомба жарған бізде осы Қазақстанда. Мы уже потеряли озеро Арал. Теперь мы сами своими руками можем потерять озеро Балхаш. Әсіресе атом электр станциясының жұмысына қатысты біраз сұрақ бар. Атом десе елдің елең ете қалатыны бекер емес. Чернобыль мен Фукусимадағы апаттардың жаңғырығы әлі жадымызда. 35 минут. Қазір 3 плюс деген деңгейдегі атомдық электростанциялар салынып жатыр. Ол ана қауіпсіздікке байланысты. Бұл 3 плюс деген деңгей ең жоғарғы деңгей қазіргі кезде. Фобия да бар ғой, енді жаңа біз Чернобыль, Фукусиманы бәрін еске аламыз ғой. Олар 1-2 деңгейдегі жаңағы салынған ескі станциялар. 3 қосу буынды технологияға қазір бізге Қазақстанға ұсынып отырған 4 мемлекет. Бұл жаңағы Оңтүстік Корея, ол Қытай,
ол Ресей Федерациясы, сосын Франция. Енді бұлардың қазіргі ұсынып отырған технологиялары су-су реакторы болып есептеледі. Осы технологияға қазір балама жоқ. Атом электр станциялары әдетте су айдынының маңында салынады. Бұл да қазақстандықтарды алаңдататын бір мәселе. Алайда мамандардың айтуынша, АЭС суды көп қолданбайды. Мәселен, қуаты 2400 мегаватт болатын екі блокты салқындату үшін қажет судың жылдық шығыны 0,063 миллиард текше метр деп бағаланып отыр. Балқаш көлі 108 миллиард текше метр. 108 миллиард оның табиғи өзінің процесі бар. Оған ешкім ештеңе істей алмайды ғой. Буланған кезде 5-тен 1 бөлігі жыл сайын буланып отырады. Яғни 19 миллиард текше метрге дейін буланады. Атом электростанциясының жылдық тұтыну мөлшері 63 миллион текше метр. Яғни жаңағы мен айтқан булану деңгейінің 0,3% ғана. Ол өте аз мөлшер. Ал реакторларды суыту үшін көлдің суын қолдану келешекте қоршаған ортаға зиянын тигізбей ме? Бұған қатысты да сала мамандарының өз айтары бар. Балқаш көлінің суын алып активті аймақ суытпайды. Бұл жерде дәл жылу электростанциялары сияқты турбинадан шыққан будың дәрежесін жаңағыдай қайтадан суға айналдыру мақсатында вакуумның дәрежесін ұстап тұру кезінде осы суды қолданады. Бұндай технология бүкіл жылу электростанцияларында бар. Атом электростанциясы да дәл сондай. Тұтыну бойынша да сондай. Атом электростанциясы салынған жағдайда Қазақстан жаһандағы ең заманауи технологияны қолданатын болады. Сарапшылар жаңа буындағы АЭС-тің келер қауіп жоқ деп санайды. Ядролық отын жаңағы жұмыс істеп кеткен бұл қалдық емес, ол болашақ біздің отынымыз. Біз оны қайта өңдеп, қайтып қолдансақ болады. Қалдық деп айтқанымыз сол жаңағы қолданылған кілт, орамал деп жатырмыз, бірақ енді олардың көлемі өте аз. Сарапшылардың айтып кеткені бар, өткенде оқыдым. 1-2 гигаватт электр энергиясын өндіруге арналған атом электр станциясының радиоактивті қалдығы жаңағы отынымен, жаңағы қолданылған заттармен бәрін қосқан кезде 3,5 квадрат дейді. Осы уақытқа дейін атом электр станциясы салынатын орындарда мұқият зерттелді. Қазіргі таңда екі жер таңдалды. Оның бірі Алматы облысындағы үлкен елді мекенінің маңы болса, екіншісі Абай облысындағы Курчатов қаласының аумағы. Айта кетейік, былтыр атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттік Балқаш көлінің маңында АЭС құрылысына кедергі келтіретін факторлар жоқ екенін тағы да растады. Ең басты мәселе ол жерде Балқаш көлінде емес, ол тұрған жер энергия тұтынудың орталығы. Яғни бізде солтүстіктен оңтүстікке энергия мөлшері жеткізілетін болса, біз егер дәл сол оңтүстік аймаққа қарай қоятын болсақ, біз оңтүстік аймаққа сол жерден ақ электр тоғын бере береміз. Ал солтүстік өзімен өзі жаңағыдай оңай жұмыс істеу мақсатында сол жер қазір таңдалып отыр. Бұл энергетиктердің жаңағыдай берген дәлелді деректері. Мамандардың пайымынша Алматы облысында АЭС салынған жағдайда өңір тұрақты және сенімді энергиямен қамтамасыз етіледі. Ал мұның маңызы зор. Соның арқасында өнеркәсіп өркендейді, инфрақұрылым дамиды, нәтижесінде халықтың тұрмысы түзеледі. Осы үлкен ауылында АЭС-тің салынғанын қалаймыз. Жұмыс орны көбейеді. Одан кейін бізде жаңағы оқушы саны көбейер. Тұрғылықты халықтың жағдайы жасалады деген ойдамыз. Ауылдан көшіп кетіп жатқан тұрғындарымыздың қайтып оралып келуіне себеп болады. Жұмыс орындары өте аз үлкенде, сондықтан бізде көбінесе Алматыға, қалаларға кетіп жатады. Сол үшін жұмыс орындары пайда болады. Это строительство принесет развитие нашему поселку. Ну а если в целом говорить о нашем государстве, то, конечно, это шаг вперед. Жұмыспен қамтамасыз етіледі, халықтың әлеуметтік жағдайы, тұрмыстық жағдайы жақсарады. Егер сол жастардың бәрі маман боп ауылға оралса, бәрінде жұмыс табылады. Бәрі әртүрлі мамандық боп кетсе, мектепті де көтереді, энергетиканы да көтереді. А атомная, она самая экологическая, тем более я почти 50 лет прожила на урановом руднике. Ничего страшного нет. Как видите, здоровая. Оның көп деген жақсы жақтары бар АЭС-тің. АЭС-тің өзінің пайдасы өте көп деп ойлаймын. Үлкен ауылы Алматы облысының орталығынан 330 шақырым қашықтықта Балқаш көлінің жағалауында орналасқан. Қазіргі таңда бұл елді мекенде ресми мәліметтерге сүйенсек,
1700-ге жуық адам тұрады. Алайда келімді кетінді азаматтарды қоса есептегенде тұрғындар саны 3000-ді маңайлайды. Жергілікті халық балық зауыттарында еңбек етеді, көлден ауланған балық осы жерде өңделіп саудаланады. Бұдан бөлек ауылда трансформаторлар мен шағын станциялары бар. Біраз тұрғын осында жұмыс істейді. Бұл жерде бәрі қара жұмыс. Мамандығымен жұмыс істейтін жұмыстар аз. Сол себепті мына қазір біздің үмітіміз осы тағдамына басталып, осы ауылға адамдардың тұрмыс жағдайлары түзеліп, және неше түрлі мамандықпен жұмыс істейтін жағдайға жетеміз бе деген ойдамыз. Шетелдің эксперттері, осы өзіміздің атом станцияның эксперттерімен неше түрлі сұхбаттар өткіздік. Мына слушанияларда болып жатыр жаңағы публичный. Әр жерде түсіндірме жұмыстар жүргізіп жатыр. Соны тыңдап бәрін қарағанда осы біздің экономикамыздың дамуына және бізде электр қуатының тапшылығы болмауға үлкен үлес қосатын ауыл болады деп ойлаймын. Атом электр станциясы жөнінде әңгіме қозғағанда халықаралық тәжірибені айналып өтуге болмас. Ядролық энергетиканың тарихы тереңде, әрі оның көптеген елдің өрге басуына қосқан үлесі зор. Алғашқы станциялар 20-шы ғасырдың ортасында салына бастады. Қазіргі таңда АҚШ, Франция, Қытай және Ресей реакторлар саны бойынша көш бастап тұр. Бәлкім сондықтан да болар, бұл мемлекеттер атом энергетикасын дамыту ісінде өзгеден оқ бойы озық деп есептеледі. Кәрі құрлықта Ұлыбритания, Украина, Чехия мен Швеция ядролық технологияны жетілдіруге ден қойғанын байқаймыз. Ал Азия елдерінің ішінде Жапония, Оңтүстік Корея мен Үндістан маңдайалды саналады. 200 мемлекеттің бәрі атом электр станциясын салып жатыр деп айтуға болады, бірақ дамып жатқан мемлекеттердің көбі атомдық энергетикамен қолданады. Бүгінгі күні 30 мемлекеттен астам мемлекет атомдық электр станциялары бар. Салынып жатқан 15 мемлекетте электростанциялар бар. Неліктен дамыған және дамушы мемлекеттер ядролық энергетиканың мүмкіндіктерін көп қолданады? Мұның жауабы анық. Себебі бұл энергетикалық балансы сақтауға септесіп қана қоймайды. Климаттың өзгеруіне қарсы күрестің тиімділігін арттырады. Әлемнің көп мемлекеті қазба отынынан біртіндеп бас тартып, ядролық энергияны қолдану арқылы ауаға тарайтын шығарындылардың көлемін айтарлықтай азайтуды мұрат тұтып отыр. Жаһандық келісімді Қазақстанда құпты. 2050 жылға дейін жалпы тек қана химиялық өндіріске, я болмасам залалсыз өндіріске ғана істете аламыз да жаңа көмірлерімізді. А егер де біз сол көміртегі нейтралды қажетпестен сол мұнайды ма істететін болсақ, біз экономикалық жағынан өте қиын жағдайда қаламыз. Себебі сол экологиялық таза жаңа жасыл энергияға өткен мемлекеттерге біз төлем төлеуге мәжбүр боламыз. Арзан энергияны пайдаланғанымыз үшін енді экологияға зиян ғой, көмір қышқыл газ шығады. Сондықтан біз төлем төлеуден құтылу мақсатында бізді 2050-іміз 2060 жылға нейтралдыққа жетеміз деп бізді мойнымызға мақсат алдық. Мәселен, Франция мемлекеті электр қуатының 70%-ға жуығын атом электр станцияларында өндіреді. Соның арқасында көміртегінен айтарлықтай тазарған елдің бірі саналады. Франция басқа елдерде электростанциялардың жанында виноград өсіп тұрады, оның жанында ғана су қоймаларында балық ауланып атады. Сондықтан ол тазалығына дәлелдік бірінші. Екінші, радиациядан біз айтамыз ғой, радиация болады деп. Көбіміз қазір самолетпен ұшып жүрміз ғой. Сен самолетті көп ұшсаң жылына, енді жиі ұшатын адамдар атомдық станциядан шығатын радиациядан көбірек радиация алады. Сондықтан ол жағынан, экология жағынан өте таза. Осы тұста нақты цифрларды келтірсек, Қазақстандағы парниктік газ шығарындыларының 80%-дан астамы көмір қышқыл газына тиесілі. Ол органикалық отынды жағу кезінде бөлінді. 12,4%-ы қазба жұмысы уақытында ауаға тарайтын метан. Жалпы көлемдегі азоттың шала тотығы 5,16%. Парниктік газдардың 80%-ға жуығы энергетика секторына тиесілі екенін осы мәліметтерден анық аңғарамыз. Бұған энергия өндіруді, тасымалдауды, ресурстарды қайта өңдеуді жатқызуға болады. Осыдан ақ алаңдауға негіз бар екенін көреміз. Демек, бұл қолданыстағы технологияларды оңтайландыратын, қайта қарайтын кез келді деген сөз. Жылу электр станцияларын қарайтын болсақ, бұл жерде көмір жаққан кезде атмосфераны ластаймыз. Көмірді қайдан аламыз? Бір жерден аламыз. Енімен тереңдігі бәленбай километрға жететін жерді қазып тастап кетіп жатырмыз. Одан кейін жарайды, біз оны жақтық, ауаны ластадық. Одан кейін күл қалып жатыр. Күлді алып барып тағы не істеп жатырмыз? Тағы да сол жердің үстіне қойып жатырмыз.
ол күл жел болғанда ұшады. Бұл күлдің құрамында ауыр металдар бар. Маманның сөзіне тұздық болсын. Атом электростанциясынан ауаға тарайтын қалдықтар туралы айтпастан бұрын әуелі, қазір елімізде көп қолданылатын жылу электр кешенінің жұмысы жайында нақты бір мысал келтірейік. Мәселен, мұндай станцияда 1 гигаватт электр энергиясын өндіру кезінде атмосфераға 120 000 тоннаға дейін күкірт тотығы, 20 000 тоннаға дейін азот тотығы, 1,5 тонна майда, күл мен 7 миллион тонна көмір қышқыл газы бөлінуі ықтимал. Бұған құрамында қорғасын, сынап секілді бірнеше уытты металл бар 300 000 тоннадан астам күлді қосыңыз. Осының бәрі топыраққа сыңып, жер асты суларына жетеді. Енді атом электр станциясының көрсеткіштерімен салыстырып қарайтын болсақ, шығарындылар көлемі нөлге тең екенін аңғарамыз. Күкірт пен азот тотығы да, майда күл мен көмір қышқыл газы да жоқ. Бұл атом энергетикасының әлдеқайда экологиялық тұрғыдан таза екенін дәлелдей түседі. Экологиялық жағына келетін болса, осы атом электр станцияларының экологияға әкелетін зардабы ең минимум деп айтуға болады, кішкентай деп айтуға болады. Себебі енді жылу электростанциялары жұмыс істеу кезінде көптеген зиянды заттар осы атмосфераға шығарылып, оның үлкен бөлігін осы көмір қышқыл газы алады, және де қалдықтардың өзі әлдеқайда көп қалдық түзіледі осы жылу электростанциялары жұмыс істеу кезінде. Сондықтан енді ең бастысы осы экология жағы, және де тиімділік жағы осы атомдық электростанциялар бірінші орында болып табады деп айтуға. Мамандардың айтуынша, атом электр станциясының жұмысы ядролық физика заңдылықтарына негізделгендіктен, ауаға зиянды қалдықтар бөлінбейді. Осы тұста реактор қызметі жөнінде аз кем ақпарат. Реактор. Атомдар тізбектік реакцияға түсіп, жылу бөлінеді. Реактор – атом электр станциясының жүрегі. Бу өндірісі. Бөлінген жылу суды ысытып, буға айналдырады. Бұл үрдіс жабық, сондықтан атмосфераға қалдықтар тарамайды. Турбина мен генератор. Бұл турбинаны іске қосады, ал ол өз кезегінде генераторды айналдырады. Соның нәтижесінде электр энергиясы пайда болады. Бұл жерде де зиянды шығарындылар жоқ, себебі жылу энергиясының әуелі механикалық, кейін электр энергиясына айналу үрдісі ешқандай жанусыз өтеді. Буды салқындату. Бұл пайдаланылғаннан кейін конденсаторда суытылып қайтадан суға айналады. Кейін ол тағы да бұл шығару үшін қолданылады. Салқындатуға қажет судың өзі әдетте жақын маңдағы айдыннан алынады. Бұл жердегі ең басты мақсат мынау озық технологияларды зерттеу, сосын мынау қоршаған ортаға мониторингті күшейту. Сосын міне былтырғы шыққан заң халықтың өзінің қалауымен қоғамдық бақылау жүргізу. Осы міне осы үш бағытта үкімет қазір жұмысқа кірісті. Жаңа технология тиімді әрі қауіпсіз. 90-шы жылдардың басында 3 және 3 плюс буынды реакторлар әзірленіп, қолданысқа енгізіле бастады. Мәселен, реактордың корпусы қалыңдығы 200 мм-лік болаттан жасалған. Бұл бөлінген өнімдердің сыртқа шығып кету қаупінің алдын алады. Балқыма тұзағы. Реактор шахтасының төменгі бөлігінде ірі апаттар кезінде активті аймақтың балқуын оқшаулау үшін салынады. Сутегін шығару жүйесі жобалық және жобадан тыс апаттар уақытында қауіпсіздіктің жоғары деңгейін қамтамасыз етеді. Пассивті жүйе, мысал үшін, егер қауіпсіздіктің белсенді жүйелері істемей қалған кезде қорғау қабығынан жылуды шығарады. Спринклерлік жүйе, бірінші контурда жылу тасығышы тесілсе, немесе гермоголемнің ішіндегі қысым көтерілсе, бор қышқылы ерітіндісі автоматты түрде шашырайды, содан соң бу суға айналып, қабықшаның ішіндегі қысым төмендей. Активті аймақтың авариялық салқындату жүйесі дегеніміз. Бор қышқылы бар арнайы бактар. Ірі апат бола қалған жағдайда. Бұлар нейрондарды сіңіріп, тізбекті ядролық реакцияны тоқтатады. Қорғау қабығының қалыңдығы 1 метр. Ол 8 балдық жер сілкінісіне, су тасқынына, дүлей дауылға, тіпті үстінен 400 тонналық ұшақ құласа да шыдайды. 400 тонна ұшақтың ең жоғары биіктіктен ең үлкен жалдандықпен келіп соғылған кезде соған төтеп беру. Бұл дегеніміз қайдан пайда болған шарт? Бұл шарт, мынау өздеріңіз білесіздер, 2001 жылы ақшта екі егіз башнаға ұшақтың келіп соғылғаннан кейін террор болды ғой. Содан кейінгі атом электр станциясына қойылған шарт.
Санитарлық қорғау аумағы АЭС тұрған аймақтан әр аспайды, яғни станциядан 3 шақырым тысқары жатқан жер радиациялық қауіпті алаң саналмайды. Бірнеше деңгейлі қорғанысқа негізделген технологияның арқасында радиоактивті заттар станция аумағынан сыртқа шықпайды. Баламалы энергия көздерімен салыстыратын болса, осы күн электр станциялары, жел электр станциялары, осыларға қарағанда артықшылығы енді атомдық станция өте аз аудандыққа жетеді жер көлемі. Себебі осындай атомдық станция өндіретін қуатты алу үшін осы баламалы энергия көздері әлдеқайда көп жерді қажет етеді. Өздеріңіз байқағандай, 3+ буынды реакторлар қауіпсіздіктің активті және пассивті жүйелерімен қамтамасыз етілген. Әрі бұлар бірін-бірі толықтырып отырады. Апат бола қалған жағдайда сырттан энергия алмай-ақ жұмыс істей береді. Соның арқасында реакторлар қызып кетпей. Бұдан бөлек аварияны жобалау сатысында жою тұжырымдамасы қолданылады. Бұл технологияны дамыған елдер көп пайдаланады. Демек, реактор әзірленіп жатқан уақытта болуы ықтимал апаттардың алдын алуға аса мән беріледі. Үшінші плюс буынды реакторларда негізінен активті және пассивті қауіпсіздік жүйелері іске қосылған. Яғни алдыңғы буында активті жүйені қосу үшін адами фактор керек болатын болса, қазіргі буынғы реакторларда барлығы автоматтандырылған. Бұл мысалы ретінде жаңағы жер сілкінісі болған жағдайда атом реакциясы болып жатқанның астында қойма десек болады. Жаңағы жер сілкінісі болған жағдайда жаңағы болып жатқан реакцияның бәрі соған ағып, сол жерде жабылып, сол жерде сақталады. Қазір әлемде 415 реактор жұмыс істеп тұр. 60-ы салынып жатыр. Әсіресе Жапония, Финляндия, Франция секілді елдер соңғы технологияның игілігін көріп отыр. Атом электр станциясы құрылысының мультипликативті әсері зор. Экологиялық тұрғыдан зерделесек, парниктік газ шығарындыларын жылына 10 миллион тоннаға дейін азайтуға мүмкіндік береді. 60 жылдан астам уақыт бойы тұрақты энергиямен қамтамасыз ете алады. Бұл оның техникалық игілігінің бірі. Егер экономикалық жағынан алып қарайтын болсақ, инвестициялық пайдасы мол. Жалпы ішкі өніміз 250 миллиард десек, соныған салған инвестициямыздан, себебі өте көп қаржы саламыз ғой, соның үстінен біз жаңағы 2 миллиард долларлық пайда табамыз. Бұл енді былай жаңағы 200 миллиардтық жалпы ішкі өнімде бар болғаны 1% болып тұр ғой. Соның өзі мына бюджетіміз үшін, бюджетіміз қазір 20 триллион десек, ол бір 40 миллиард болатын болса, 5-6% қосымша бюджетімізге табыс түседі. Қоғамда кеңінен талқыға түскен кез келген тақырыпқа қатысты ақпараттың ашық әрі қол жетімді болғаны қажет. Атом электр станциясын салу мәселесіне байланысты негізгі деген дәйекті деректерді іріктеу, ой елегінен өткізіп талдау, біз әзірлеген деректі фильмнің негізгі мақсатының бірі. Барынша байыпты шешім қабылдар кезде мұның маңызы орасан.